Алладан басқа жоқ Тәңір Мұхаммед оның елшісі. Оқысаң Құран тәп-тәуір жаныңның жалғыз емшісі. Адамның бәрі жат бауыр заманның сол ғой кем тұсы. Болуы қиын хаққа құл ібіліс болса көршісі. Жер бетіндегі көп қабір пенденің алған елшісі. Құлдыңда құлдан нес артық, нәпсісін түгел тиіс артық. Намазын оқып 5 уақыт иманын кәміл жиыс артық. Қиямет күні құлдым деп Алланың өзі сүйіс артық. Жәннатта ғұмыр кешерсің, көңліңде сонда күй шалғып. Анаңның әппақ сүтінен жұмақтың жұпар иіс аңқып. Алланың бары ақиқат танитын соны ілім бер. Лә иләһә деп жас ұрпақ намазбен хақтың нұрын көр. Пайғамбар салған ізбенен жаңылмай жолдан жүріңдер. Тұрағың болған жалғанда жұмағың болмас жұмыр жер. Тіршілік еткен пендеңе құлшылық етер ғұмыр бер. Өкінішті мынау өмірде тарамда тарам жол болар. Біреудің тасып мерейі, біреудің бағы кем болар. Алланың олда сынағы ойлаған соны жөн болар. Есіктен кірген басыңның алатын орны төр болар. Бесіктен шыққан басыңның баратын жері көр болар. Құранның сөзі қасиет, пайғамбар сөзі өсиет. Күдеріңді үзбе Құдайдан, көрсең де қайғы қасірет. Бабалар өткен баһадүр иманы жалғыз досы боп, ізгілік жолын іздеген бұйрығы хақтың осы деп. Кіршіксіз ғұмыр кешудей бізге де Алла нәсіп ет. Кіршіксіз ғұмыр кешудей бізге де Алла нәсіп ет.